Ақмола облысында үздік ұлан басы анықталды. Оқушылар арасында өткен ақтық сайыста аудандық қалалық іріктеу кезеңдерінің жеңімпаздары бас қосты. Олар өздерінің мектептерінде атқарылып жатқан іс-шаралар жайлы баяндады. Сондай-ақ жас ұлан ұйымының жұмысын жетілдіру бойынша жобаларын ұсынды. Балалар жылы аясында ұйымдастырылған шараның көздегені жасөспірімдердің көшбасшылық қабілеттерін анықтау және олардың мүмкіндіктерін дамыту. Мен қызмет ету қуанышы жобасын ұсындым. Оның ішінде отанға қызмет ету, қоғамға қызмет ету және туған жерге қызмет ету бағыттарын нақтылай кетіп, солай қызмет ететін болсақ, сол жобаны іске асыратын болсақ, жас ұлан ұйымының да балалардың да қоғамның да рөлі артатынын, барлығын жақсаратынын айтып кеткен болатын.